Биыл 8-11 наурыз аралығында Сингапур қаласында өтетін Shell Eco Marathon 2018 халықаралық жарысына Орталық Азия елдерінен біздің студенттер алғаш рет қатыспақшы. Бүгін Алматыда олар ISU Prototype 1.0 автомобилін көпшілікке таныстырды. Талантты жастар құрастырған болидтің салмағы 60 келі. Дюралюминиден жасалған көлік өте төзімді және жеңіл дейді өнертапқыштар. SU Racing Team команда мүшелерінің сөзінше, марафонға арналған болид қоршаған ортаға зиянын тигізбейді. Себебі машина бензин емес, этанолмен жүреді. Біз марттың 6-сында, 5-сінде Сингапурға аттанамыз. Болидімізді осыдан бір 2-3 күннен кейін Сингапурға жібереміз. Және Сингапурда ең бастысы Қазақстанның абыройын өте жоғары деңгейде қорғау. Және шамамен 250 километр, бір литр этанолмен 250 километрден артық шақырым жүру.